Қала қақпасының маңызы қашан да зор. Арыстықтарға көмек қолын созудан қалыс қалмаған кәсіподақ өкілдері қаланың кіреберіс босағасының құрылысына қолғабыс жасады. Капсуласын қою рәсіміне кәсіподақтар федерациясының төрағасы Бақытжан Әбдірайым еліміздің бас қаласынан арнайы келіпті. Салынып жатқан сәулетті нысанның құрылысы бір айдан кейін аяқталып, ел игілігіне беріледі деді. Мынау қазанның 10-ына таман кәсіподақ күні бар. Соның қарсаңында біз осы қақпаны Құдай қаласа жақсылап ашамыз, халықты шақырамыз. Өшінде тағы да мынау арыстың шынайы символына, жаңа символына айналады деп мен толық сенемін. Содан кейін шаһардың сый құрметке лайық жандарымен кездесті. Ауыртпалықты артқа тастаған арыстықтарға еліміздегі ең үздік шипажайларға емделуге мүмкіндік беретін сертификаттар үлестіріліп берілді. Қаладағы көп балалы аналарға, ардагерлерге, зейнеткерлерге, өңірдің дамуына үлесін қосқан азаматтарға ем алып демалуға жағдай жасады. Мен өз атымнан, нау арыс ел атынан бүкіл Қазақстан халқына, мемлекет басшыларына, облыс әкіміне, қала әкіміне осындай үлкен алапат кезінде халықтың қасынан табылғаны үшін шын жүректен көңіл айтамын. Дәл осы күні кәсіподақ өкілдері бір қауым ел болып арыстықтарға құрбандық шалып ас берді. Бүгінде 2 миллионнан астам адамды біріктіріп отырған еліміздегі ірі қоғамдық ұйым осылайша қашанда елмен бірге болып ауызбіршілік пен бірліктің озық үлгісін көрсете білді.